Сәлем, сәлем, достар! Қалайсыздар? Телефоным істемей көп болды, видео салмай кеттім. Қош келдіңіздер. Біз паркте. Хочу. Ана жерде, ана жерде. Вата, вата, вата. Бұл жақты көріп шығайық. Күшті парк екен. Қиял әлемі деген. А я көз қорқып, а мен көз қорқып, а мен қорықпай жатырмын, мен қуанып. Кімнен де қорқып, а мен. Иә, колесо обозрения, иә. Мама, папа. Ал, бисмиллах, біз отырдық. Аяру, ойдана. Ой, аттарын ұмытып қалды ғой балалар. Мама дорогая. Мама дорогая боласыңдар, төбеде боласыңдар, мама дорогая. Ал, бисмиллах. Бұндай үлкен неге отырып көрмеген бұлар, иә, колесо обозрения. Алма, Астанада қанша жыл тұрдық, бармадық қой біз колесоға. Бардық па әлі? Бармадық. Да, бармадық, бармадық. Жоқ, бұл әлі кішкентай, по-моему, абапаркте бұдан да үлкен ғой, жай сиыр. Қайсында паркті ғана көретін. Шай, Амина секіріп кетті. Қатты кетті ғой. Қараңыздар, ар жақта тоже. Не деген высота. Айналып жатыр. Ай, давай. Ана жерге мінбек кішкене шола. Менің А? арманым. Мінбекші? А, не, Үйде, үйлер бәрі кішкентай болып қалды. Ей, Тома. Шымкент. Жаным, қорықпадың ба? Түсіп келе жатырмыз. Алматыда көп баратын едік студент кезімізде. Жемеймін. Жемейсіңдер ме? Онда фри жейміз қазір ана жаққа барып, иә? Балалар паркте көп жүрген жоқ, бірден Шымкент Плазаға барайықшы деп өтінді. Сонымен осында алып келе жатырмыз. Карточкада қыста ойнаған кезде 8600 теңге қалған. Естілмей ма? Жаным. Супер. Дана. Екі аниматорды көріп, жүгіріп келе жатыр қыздар. Күшті музыка қойып қойған. Сонымен олар от души билетіп жатыр балаларды. Басында туған күн болып жатыр екен деп ойлап қалдық бала, бір баланың. Оказывается, жоқ, барлық балаларға концерт қойып жатыр екен. Күшті қыздар қосылып ойнап, билеп қайтты. А, күшті екен. От души айғайлап алдық. Иә, Дана, иә? Өзі отырғанына мәз. 70 па? Алдияр. Лев ты. Лев. Отыр, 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 түсуге болмайды. Ұнады ма саған? Сен жаңа билемей қойдың ғой? Билемей қойдың ғой бірақ. Ұялдың ба? Неге билемедің? Дана қалай қояды? Бүгін балалар әбден ойнап шаршады. Дикош, саған рахмет, жаным. Меккеде жүріп қыздарға ақша салып жіберді. Сон үйде отыра алмай шығып кеттік та, балаларды ойнатып қайттық. Алла разы болсын.